докторантура окуган жок, стажировкада болгон жок, Оксфордда болгон жок, Гарвардда болгон жок. Калай жазды деп түшүнбөйт да. Баарлыгы жүрөктөн чыгат дейт. Эң басы жүрөктү кирлетип алмаңдар дейт. Абай атабыздын колун босаткан эрке жан. Сонда бүкүл байлык адамдын ички алеминде дейт. Абайдын трагедиясы неде? Абай адам деген ким? Сонун түшүнүп койгон гой. 19-шы гасыр деп айтпайсың. Роман чыкканда урушкан гой. Сен неге сен Кунекеңди бүйттүң? Олай эмес эди гой дегенде Әуезов айтат дейди гой. Мен Кунекеңди жазып отурып, жылап отурып жаздым дейди. Абай қазақтар жамандады. Сөккенің болсын, сүйгенің дейді. Абайдың армандаған, жетпеген ғылыми арман шәкәрім жүзеге асырған. Қазір заманауи өмірде тұрса, ол Тони Робинс сияқты, иә, коуч болушы еді. Қазақ Абаймен өлшін еді. Жидебай ауылы осы жерде Абай соңғы 12 жыл өмір сүрді. Иә. Балалық шағын осында өткізді. Жалпы мына жерде Абайдың Құнанбай атамыздың екінші әйелі Ұлжан Бәйбіше осы жерде Зере анамызды бақты күтті. Осыны арнайы Құнанбай атамыз арнайы шеберлерді алдырып, қазіргі сол кездегі ғылыми техниканың бүкіл мүмкіндіктерін пайдаланып отырып, арнайы есепшот, арнайы ашып, арнайы зерттеулер жүргізіп осы үйді салдырған. Сол кездегі заманның талаптарына сай бұл үйді салдырған. Кейіннен Оспан қайтыс болғаннан кейін Абай әмеңгерлікпен Еркежанға үйленеді. Ол өзінің Оспанның үлкен әйеліне содан сөйтіп бір жолы осы жерге орнығып, өмірінің ең соңғы өнімді кезеңін осы жерде өткізіп, қара сөздер осы жерде дүниеге келген, соқталы, сүбелі философиялық шығармалар осы Жидебайда, осы қорық, бұны қорық деп атайды. Негізі бұл қыстау ғой негізінен. Сол осы Құнанбай әулетінің қыстауы, ең бір шұрайлы жер, осы жерге бәрі таласатын, осы жер малға жайлы, бәрі. Соның негізінен Ұлжанның кенже ұлы, Құнанбай Ұлжанның туған 4 ұлдың кенжесі Оспанның негізі қорығы болған, бірақ кейіннен Оспан қайтыс болғаннан кейін Абай осы жерге әмеңгерлікпен Еркежанды алғаннан кейін бір жыл орнығып, қалың дәулет, үлкен байлықтың ортасына кіріп, алаңсыз шығармашылықпен айналысуға мүмкіндік алған. Оған әрине Еркежанның да осы Абайға бүкіл жағдай жасап берген, Абайды бүкіл шаруадан босатқан Еркежанның да ролі өте ерекше. Соны айтып кірейік келіңіздер. Қандай әдемі үй. Мен ойлаған жоқпын, осындай әдемі үйде Абай тұрған. Енді Абай ол дәулетті адамның баласы ғой, аға сұлтанның баласы. Қолынан барлық мүмкіндіктер келген соны Семейден алып осы жерде қазір көресіз ішіне кірген кезде үй өзгермеген, иә, үй өзгермеген, тек қана енді несін жасаған, сыртқы сылақтарын өзгерткен, бірақ сүйегі осы қалпында. 19-шы ғасыр деп айтпайсың, иә, 19-шы салынған үй, иә. Ішінде көресіздерге голландский пеш бар, ішінде голланд, яғни Абай сол кездегі өте жаңашылдан болған, сол ғылым мен техниканың бүкіл мүмкіндіктерін пайдаланған және де өте жақсы өмір сүрген көріп отырсыздар, иә. Және де бұл жерде Абайдың жаңағы ең басты шығармалар дүниеге келген, сөз бе, Абай тыныш тапқан. Өйткені Абай айтады ғой, алыстық жұлыстық деп бірінші қара сөзін. Шынында Абайдың өмір бойы ат үстінде болған, үнемі жаңағы даудан, шардан, елдің ісінен. Ол кезде билер соты ғой, Абай би болған, төбе би болып сайлаған. Ол кезде білесіздер, жаңағы болыстық сайлау бар, шар салу бар, сосын мына патша үкіметінің толып кеткен алымдар, салықтар бар, соның бәрінің ортасында Абай жүргенде, одан кейін байыз тауып осының бәрінен босап шығармашылыққа таза бет бұрған уақыты осы үйде өткен. Құнанбай сонда осы үйді Ұлжанға салғаны ғой. Салдыр, қазір айтады енді, негізінен сол Зере анамыз, әжеміз осында тұрған. Құнанбайдың шешесі, ол Құнанбайдың өзі 4 әйелі болған ғой, ол күнкенің қолында емес, Ұлжан Бәйбішенің қолында тұрған ғой, жаңағы екінші әйелінің, Ұлжанның қолы, Абайдың шешесінің қолында тұрған Зере. Бисмиллахиррахманиррахим. Саламатсыз ба? Ой, қандай әдемі үй. Жып-жылы екен. Мен ойлаған жоқпын осындай үлкен үй деп.
Абай жақсы тұрған екен. Ну, енді Аға Сұлтанның баласы Абай жақсы тұрмаған кім жақсы тұрады? Даже қазіргі уақытта осы жерде тұруға болуш еді, иә? Омар аға, өзіңіз 35 жыл Абайды зерттеп жатсыз. Осы мұражайда 5-ші рет. 5-ші рет келіп отырмын. Абай ашыла береді. Ашыла береді келген сайын. Жаңа ақпарат табыла береді. Иә. Мектепте жүрген кезде, 4-ші сыныпта оқып жүргенде, Әбжәміл Нұрпейевтің Қан мен тер романын оқыдым. Сол кез үшін үлкен бір жетістік деп ойлаймын. Бірақ Абайдың үйде сонда бір Абайдың Абай жолы жатты. Қалың сары кітап. Оқып едім, басым ауырды. 4-5-ші сыныпта оқып едім, ала алмадым. Сосын қойып қойдым, оқымадым Абайды. Кейіннен бір қызығы мен Целиноградский строительный техникум бітіргеннен кейін әскерге кеттім Украинаға. Батыс Украинада Луцк қаласында болдым. Сонда радиотелеграфист болдым. Құдай маған қарасты. Мен 1,5 жыл кітап оқыдым. Сонда Абай жолын орыс тілінде оқыдым. Қыстың ішінде оқығаным есімде 86 жылы қыста. Сонда Абайдың жаңа қайтыс болған кезі, Абайдың жаңа төбеге шығып Мағауия қайтыс болған кезінде сол әскерде отырып жаңағы мен байбой жүріп отырамыз ғой, соны жылағаным есімде. Сол орыс тілінде оқыдым. Сонда бірінші рет Абай жолын орыс тілінде оқыдым. Кейіннен әрине Қарағанды мемлекеттік университетіне түскеннен кейін қазақ тілінде де оқыдым. Сол университетке түскеннен кейін, сол 20 жасымда университетке түстім 87 жылы. Содан сол Абайдың өлеңдер жинағы қолыма түсті. Ол және бір қызығы Абайға деген менің жаңағы жалпы махаббатымның басталуы қызық. Жігіттер ойнарзан күлкі қымбат деген өлеңі қолыма түсті. Сонда бұл енді үлгі насихат өлең ғой. Сол осы өлеңді жаттап, және жаттап қана қоймай, осы өлең менің өмірлік ұстанымыма айналды. Содан 1989 жылы ма, осында біз полигон жабылатын жылы. Сонда біз Қарағандыдан осы қарауылға жүгіріп келдік жаяу. Үздіксіз эстафетамен. Сонда Абайдың екі томдығын сатып алдым. Осы Жидебайға келдік. Қарауылда болдық. Сөйтіп ақырындап мен университет оқып жүргенде, мен тарих факультетінде оқысам да, сол кезден бастап мен Абайға деген махаббатым басталды. Сөйтіп 3-ші курста негізі бізде ана ол кезде Совет үкіметі әлі бар ғой, жаңағыдай әртүрлі тақырыптар болды, бірақ әгі адамның махаббаты оянса, өзі нені жақсы көрсе соны жазады екен ғой. Сонда мен 3-ші курста жүріп Абайдан курстық жұмыс жаздым. Енді тарих факультетінде Абайдың ешқандай қатысы жоқ. Былайша айтқан кезде ол жердегі әртүрлі тақырыптар болады ғой, жаңағы орта ғасырлық тақырыптар болады, біреулер совет үкіметін жазады, КПС жазады. Мен Абайды жаздым. Университет бітіргеннен кейін мен сол университетте қалдырылдым. Сосын менің ұстазым Төлеуғас Қақұлы Әбжанов деген ағамыз бізге маған не берді, тақырып берді. Кант, Иммануэл Канттың философиясын зертте деп ғылыми тақырып. Мен айттым, жоқ, мен аспирантураға түстім, жоқ, мен Абайды аламын деп Абайды алдым. Сөйтіп Абайдың толық адам ілімін алдым. Бірақ оны қорғап шыға алмадым, өйткені дәл сол кезде мені жетелейтін адам болған жоқ ол тақырыпта. Абайдың толық адамын. Тіпті менің сол кездегі Абайдағы философиясы, өйткені сол кездегі философтардың барлығы көбінесе батыс философиясымен қаруланған еді. Олар Кантпен, Гегельмен, Фейербахпен соларды зерттеп, оларға Абайдың тақырыбы мүлдем түсініксіз болды. Мен махаббат, Абайдағы махаббат мәселесін айтқан кезде, олар бидеп айтты. Бұл енді жас қой, сосын жас болғаннан кейін махаббат туралы айтып отыр ғой деп. Яғни тақырыпқа мүлдем кіре алмады ол. Содан бұл қала берді, содан ақырындап мен 2008-де Евразия ұлттық университетіне ауыстым. Сол кезде Дихан Қамзымекұлы айтты, сен неге қорғамай жүрсің деп. Мен айттым, осындай Абайдан алып едім. Айтты, өзің ұнаған тақырыпты жаз, мен сенің жаңағыдай жетекшілік етіп қорғап шығуға көмектесемін. Сөйтіп мен Абайдың, Шәкәрімнің, Машһүрдің еңбек құндылығы деген тақырыпта диссертация жазып қорғап шықтым. Филологиядан қорғадым. Сонда мен тарих факультетінде оқыдым, философиямен кәсіби түрде айналыстым и филологиядан қорғадым. Омар аға, 35 жыл Абайды зерттеп, қалай ойлайсыз, Абайдың құпиясы неде? Енді көп адамдар таң қалады. Абай айтады ғой, мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойлайды. Абайдың жұмбағы деп айтсақ, сол көп адам түсінбейді, көп адам ойлайды. Абай осы Жидебай мен Семейдің арасында жүріп, Қарқаралыға барып келіп жүріп,
осыншама көл көсір дүниені қайдан алды деп ойлайды ғой. Көп адамдар Абайды өздерімен өлшейді. Магистратурада оқыған жоқ, докторантурада оқыған жоқ, стажировкада болған жоқ, Оксфордта болған жоқ, Гарвардта болған жоқ. Қалай жазды деп түсінбейді де. Ал Абай айтады, өзін мен бір жұмбақ адаммын дейді ғой. Сонда Абай жүрегіңе сүңгі деп отыр ғой сонда. Жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі іштегі кірді қашырса адамның хикмет кеудесі дейді де. Сонда Абайдың жұмбағы неде? Абай өзінің жүрегінің көзін аша білген. Абай айтады, жүректің көзі ашылса дейді, көз ашылған кезде Құдайдың хақтықтың сәулесі түседі дейді. Яғни ғылымның нұры сол жүрекке түседі дейді, түсіп пе? Ал қазіргі кезде оның ашылуы үшін дейді, біз кеудемізді тазартуымыз керек дейді. Өйткені біздің кеудеміз лас боп қалған дейді. Кеудемізді біз мал, мақтан, ғизат, құрмет, мансап жолында дүниені ойлаймыз деп, біз оны кірлетіп алғанбыз дейді. Сол кеудеңді тазаласаң дейді, кеудеңді тазаласаң, хикмет дейді, яғни Құдайдың жасырын сырлары, оны алыстан іздемеңіз дейді. Оның сенің кеудеңнің ішінде тұр дейді. Абай сол өзінің ішіндегі, өзінің ішкі әлеміндегі Құдайдың хикметтерін аша білген. Мына Абайдың негізгі жұмбағы осы. Көп адамның жаңа бас жетпей, өзінің жаңа деңгейінде Абай бұлша білімді қайдан алған деп бас жетпей жүрген кезде Абай айтады, ол жүрек, барлығы жүректен шығады дейді. Ең басы жүректі кірлетіп алмаңдар дейді. Жүректі кірлетіп алсаңдар, онда дүниенің сүреті раушан болып түспейді дейді. Яғни қисық болып түседі дейді. Жүректерің таза болса, бұл дүниенің сүреті әдемі болып түседі дейді. Тағы да бір өлеңде айтады, жүрек теңіз дейді. Қызықтың бәрі асыл тас дейді. Яғни барлық жүректің ішінде дейді. Сонда Абай жүрегіңе сүңгі деп те айтады. Жүрегіңе сүңгі де түбін көзде дейді. Яғни сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Сонда жүректің түбінде не болады дегенде, ана корал, маржандар теңіздің түбінде қалай болса дейді, жүректің түбінде Алланың ақиқаты адамның жүрегінің түбінде дейді. Жүректің көзін қалай ашу керек сонда? Ол енді кейіннен оны жүректің көзі ашылса дегенде, Шәкәрім атамыз оны Абайдың үздік шәкірті ғой, сол айтады, жүректің көзі қалай ашылады дейді. Енді көңіл деп, біз оны көңіл деп айтамыз. Көңіл, Шәкәрім айтады, сол сықылды көңілдің көзі ашылса дейді. Көп ойланып, қиынға сермей дейді. Мынау ой арқылы, біздің мысалы ойдан қашамыз ғой, біз мысалы қойшы онсыз да өмір қиын деп, біздің нәпсіміз ойдан қашады. Нәпсі деген дененің жаны, жаңағыдай эгоист, жаңағыдай жақсы рақыттан өмір сүргенді жақсы көретін, ұйықтағанды, тамақ ішкенді, жұмыс істемегенді, алма піс аузыма түс деп жақсы көретін нәпсіміз ойдан қашады. Ойламауға ұмтылады нәпсіге, өйткені нәпсіге ауыр тиеді ол. Ал сонда Шәкәрім айтады, жүректің көзінің ашылуын жалғыз шарты дейді, көп ойланып дейді, қиын мәселелерді ойлау керек дейді. Сол кезде адамның, мысалы сіз ойлаған кезде сіздің жүрегіңіздің көзі немесе ойдың көзі ашылады. Мысалы, жақсы жүгіру үшін күнде жүгіру керек. Штанга көтеру үшін күнде сом темір көтересіз ғой. Сөйлеу үшін көп сөйлеу керек, сөйлеу шешен боласың дейді. Сол сияқты ойшыл болу үшін көп ойлану керек дейді. Бірақ бұл жерде бір мәселе бар, Конфуций ескертеді, егер дейді, сен дейді, оқымай дейді, жай оқымай ойлана берсең дейді, ол сен басын жұтады дейді. Ол қатер дейді адамға. Ал егер дейді, оқып-оқып ойланбасаң дейді, сен оны оқығанның торына түсіп қаласың дейді. Сонда бұл жердегі Абай айтып отырған сол. Шәкәрім айтады, ана сол кезде орыс тілі ол цивилизацияның тілі болды. Сонда Шәкәрім айтады, талпынып орыс тілін үйренумен кеудемдегі надандықтың кетті кірі дейді. Көрдіңіз бе? Надандықтан мен ішімдегі надандығымнан айырылдым дейді, арылдым дейді, тазарттым, кеудемді тазарттым дейді. Сонда Шәкәрім айтады, көңілдің көзі ашылған дейді. Сонда айтады, ойдан ұлашқан кезде көңілдің көзі ашылғанда бір ғажайып сандық ашылып кеткен сияқты дейді. Сонда ойдан меруерт маржан төгілгенде дейді, кім шыдап отыра алар оны термей дейді. Сонда көрдіңіз бе? Сонда бүкіл байлық адамның ішкі әлемінде дейді. Өйткені Құдай Тағаланың негізі Құдай Тағаланың уәдесі бар екен. Мәшһүр сыпатамыз айтады, кімде кім жүрегін таза ұстаса дейді, жүрегін таза ұстаса, мен оның жүрегіндегі даналығын аузынан бұлақ қып ағызамын дейді. Кімде кім дейді жүрегін таза ұстаса, жүрегіне дүниеге деген құмарлық, дүние құмарлық, мақтан құмарлық, пайда күнемдік енгізбесе дейді, Алла Тағала ондай адамды дейді, жүрегін таза ұстаған, жүрегін дүниеден таза ұстаған адамды еріксіз ғалым қылып жібереді дейді. Сонда Мәшһүр сыпатамыз айтады, бұрынғы қазақтың барлығы әулие болған дейді. Әулие Құдайдың досы, барлығы жақсы болған дейді. Элита жақсы болған дейді.
барлыгы дейді, екісін бірі демейді, барлыгы дейді. Неге дейді? Ол оқу-тоқуының көптігінен емес дейді, оқуының көптігінен емес дейді. Жүректерінде дүниеге деген махаббат болмағандықтан дейді. Қалай жүрегіңе дүниеге деген махаббат кіреді, сен 1000 жерден оқып кел дейді. Бірақ дүниеге деген ғаллат болса дейді, яғни махаббат болса, Алла Тағала сенің жүрегіңдегі ғылымды енесінің бір жерін айдап шығарады дейді. Ғылым дейді, ол жарқырап тұрған күн сияқты дейді. Дүниеге деген махаббат бармақтай бұлт сияқты дейді. Бармақтай бұлт шықты, күннің көзін жауып тастайды дейді. Сол сияқты кімге дейді, ғылым нәсіп болса дейді, ғылым нәсіп болса. Ол ана садап деген болады. Садап дегеніміз мына улитка. Анау маржан улитканың ішінде болады ғой. Сонда былай дейді, Машһур сыпатамыз айтады, мына Наурыз кезінде дейді, Әбірахмат жаңбыр жауады дейді, Әбірахмат жаңбыры. Сонда жаңа ұлу жаңағы көтеріледі дейді. Анау теңіздің түбінен көтеріледі екен де, аузын ашады екен. Аузын ашқанда бір тамшы жаңа Әбірахмат жаңбыры ұлудың ішіне кіргенде аузын жаба қояды. Қайтадан тереңге кетеді дейді. Сөйтіп сол тереңде жатып жаңа анау бір тамшы Әбірахмат жаңбыры маржанға айналады дейді. Сол сияқты ғылым да сондай дейді. Ғылым нәсіп болған адам дейді, қалған нәрсеге аузын жабу керек дейді. Малға, мақтанға, ғизат құрметке аузын жабу. Сонда ол оның сендегі ғылымың дейді, ол маржанға айналады дейді. Абай атамыз осы жерде соңғы 12 жыл тұрды ғой. Иә. Ол как раз малға, иә, тәрбиеге, иә, бәрінен бас тартты. Бас тартты, иә. Тек қана шығармашылыққа бет шығармашылық. Иә. Қара сөздерін осы жерде жазды. Осы үйде жазды, иә. Бұл енді мен өзім ойлаймын, Құдай бізді негізінен, Құдай бізді жақсы көреді қазақты. Егер Абай атамыз сол дүниеге байланып, сол малға байланып, болыстықтан бас тартпай, биліктен бас тартпай, сол бітпейтін мына дүниенің шаруасымен жүргенде қара сөздер жоғалады бізге. Бізге қазіргі кездегі біздің осы өмірімізге қазақтың жалпы мемлекеттілігінің болашағын айқындап берген шығармашылық қой бұл. Яғни біз қалай ел боламыз, қалай біз мемлекет боламыз, қалай біз мына отаршылдықтан құтыламыз, осының бәрін Абай жазды осы қара сөздерінде. Сонда қарасаңыздар, қаншама адам бар мысалы, шығармалы кітап жазбайды. Неге? Өйткені дүниеден олардың қолын босатпайды, дүние оның қолын босатпайды. Мысалы Сервантес өзінің Дон Кихотын түрмеде отырып жазған мысалы. Енді жақсы пример. Түрмеден дүниеден үзіліп қалды ғой. Мысалы, иә, Жабахырлар Неру жаңағы всемирный историяны ол да түрмеде отырып жазады. А Абай атамыздың қолын кім босатқан? Абай атамыздың қолын босатқан Еркежан. Машһур сыпатамыз айтады, жиреншешен айтқан дейді, қазақ төрт нәрсенің атын білмей қойған дейді. Ат деп айтып, жоқ, ат емес, ердің қанаты деген дұрыс дейді. Ер қанаты ат болар, атсадан мат болар. Атың қолдан кеткен соң ағайын туған жат болар дейді. Екінші келін деп айтады. Жоқ, келін емес, оны айырған деп қойды. Келін үйге кірісімен баланы әкешесінен айырады дейді. Үшіншісі қайырған деп айтады. Бала деп айтады, бала емес, қайырған деп қойды. Неге? Өйткені бала өскен соң әкешесін әйтеуір бір қайырады дейді. Ой әке, сен не білесің, заман басқа, закон басқа деп заң соға бастайды дейді. Төртінші қатын деп айтады дейді. Оны адында дұрыс қоймаған, оның атын тындым деп қою керек дейді. Қатының жақсы жолса дейді, еркектің қолын үй іші жұмысынан босатады дейді. Еркектің ерінің көңілі хатир жамиғы тұрады дейді, яғни тынышталады дейді. Ал Абай айтады, адамның көңілі тынышталмай торысы болмайды дейді. Сөз бе? Көңілде алаң басылса дейді Абай айтады. Иә, Тәңірдің дейді күні көк бұлттан ашылса дейді. Сөз бе? Еркеленіп шығар ой дейді. Абай торысы процесті айтып отыр. Сонда торысы болу үшін ол ер адамның көңілі алаңдамау керек. Еркежан сонда условия жасаған ғой. Жағдай жасап қойған. Өйткені мұнда ол енді Оспаннан қалған қалың дәулет қой. Оспан қайтыс болғаннан кейін Абай атамыз әмеңгерлікпен Еркежанға үйленеді. Содан кейін 1894 жылы үйленіп, 1895 осы үйді салдырады. Қараңыз, мына сол кездегі заманауи үлгімен салынған үй. Мына мен таң қаламын. Иә, контрамарка пеш, голланд пеш. Әр комнатада. Көрдіңіз бе? Жаңа Абай айтты ғой, Абай болғанда мысалы оңай келген жоқ. Абай айтады, бірінші қара сөзінде алыстық, жұлыстық дейді, айтыстық, тартыстық дейді, жаңағыдай өмірімізді қоршылықпен өткіздік дейді. Істеп жүрген ісіміздің бәрін баянсыз екенін білді. Сонда Абай өзінің осы кезге дейінгі өмірін баянсыз деп отыр. Неге? Өйткені билік баянсыз. Өзі Абай айтады ғой әлгі, түбінде баянденбек егін салған, жасынан оқып білім алған, би болған, болыс болған өнер емес. Өнер емес дейді ол. Еңбектің бұдан өзге бәрі жалған дейді. Сонда Абай айтады, істеп жүрген ісіміздің бәрін
қоршылық екенін көрдік дейді. Енді қалған өмірімізді қалай өткіземіз дейді. Абай сұрақ қойып отыр. Қалай өткіземіз? Сол кезде мал бағайын ба, баға алмайым дейді. Бала бағайын ба, баға алмайым дейді. Ел бағам, елге бағым жоқ дейді. Ғылым бағайын ба, ғылымды да баға алмайым. Неге өйткені, елсіз күнсізде кезін жайып қойып отырған саудагер сияқты, және матасын жайып қойып, ешкім жоқ жерде отырған саудагер сияқтысын дейді бұл жерде. Білгеніңді кімге айтасың, білмегенді кімге сұрайсың? Мұңдасып жер тарқатысатын адам болмағаннан кейін ғылым адамды бір тез қартайтатын күйге көн дейді. Со, дін бағайын ба, сопыл қылып дін бағайын ба дейді. Не көрген күніңді, не көңілінде тыныштық жоқ. Бұл елде, бұндай жерде қандай сопылық дейді. Ақыры ойладым дейді. Осы білгенімді бәрін қағазға жаза берейін. Біреу керек деп тапса алсын, таппаса өз сөзім өзімдік дедім де, ақыры осыған байладым дейді. Сонда Абай өзінің өмірінің соңында, өмірінің осы мен не үшін өмір сүрдім? Өмірінің мәнін іздейді. Сөйтіп мәнін шығармашылықтан табады. Неге? Өйткені былай екен ғой, адам егер өмір сүріп, сол өзінің өмір сүргендегі бай тәжірибесін көрген, білген, түйген жазып кетпесе, ол адамдықтың да орны жоқ екенін Абай түсінді. Түсінесіз бе? Сонда Абай айтады ғой, яғни адам өмірге келген кезде не үшін келеді дегенде, Абай айтады, өлді деуге сия ма дейді, ойлаңдаршы, өлмейтұғын артында сөз қалдырған. Сонда адам өмір сүре отырып, өлмеудің жолын Абай көрсетіп отыр. Ол не дейді? Артыңда сөзі мен ісің қалса дейді. Абайдың сөзі де қалды, ісі де қалды. Абай атамыз орыс тілін білуді насихаттады. Yeah. Қазіргі қазақтар қажеті жоқ деп жатыр. Yeah. Сіз қалай ойлайсыз? Сол заманға Абай өзінің заман тұрғысынан сөйлеп тұр. Сол заман үшін орыс тілі қазақ үшін цивилизацияның тілі болды. Мысалы, біз батыс өркениетін орыс тілі арқылы үйрендік, игердік. Абай орыс тілі арқылы, Пушкин, Лермонтов арқылы, Толстой арқылы Гетені оқыды, Мицкевичті оқыды, Дрепперді оқыды, Герберт Спенсерді оқыды, сөз бе? Сондан Абай айтады, орыстың тілін үйренсең дейді, орыстың ғылымын үйренсең, көкірек көзің ашылады дейді. Жаңағы көкірек көзің ашылады дейді. Ашылады деп отыр. Көкірек көзің ашылады дейді. Ол қалай болды дегенде, өйткені олар дүниенің тілін білді дейді. Мына философияда картина мира деген бар, дүниенің тілі. Яғни ғылым арқылы олар дүниенің тілін білді дейді. Сондықтан орыс тілін білген адамға дүние арзанырақ түседі дейді. Егер қазір Абай қазір өмір сүрсе, әлбетте Абай айтар еді. Ағылшын тілін білгенге дүние арзанырақ түседі. Өйткені қазір кездегі, мысалы, ақпараттың, әлемдік ақпараттың, бизнес ақпараттың, ғылыми ақпараттың 90% ағылшын тілінде. Иә. Yeah. Ал ол кезде қазаққа орыс тілі 100% ақпараттың тілі болды, 100% цивилизацияның тілі болды. Яғни бізге, біз батыс цивилизациясына орыс тілі арқылы келдік. Мысалы, үнділер ағылшын тілі арқылы алды батыс цивилизациясын, қытайлар жапон тілі алды, алжирліктер француз тілі алды, бізге орыс тілі бұйырды. Yeah. Абай айтады, ол солай болды дейді. Mm-hmm. Абай айтады, біз орыстың отары болдық, орыс империя. Сонда Абай айтады, әрбір елдің тілін білген адам сол елмен бірдейлік дауасына кіреді дейді. Mm-hmm. Яғни кез келген елдің тілін меңгерген адам сол елмен теңеседі дейді. Яғни біз Абай отарсыздануды айтып отыр. Енді өзіңіз ойлаңыз, біз орыс тілін меңгеру арқылы біз олармен теңестік. Теңестікті біз өзіміздің тәуелсіздігімізді алдық. Абай соны айтып отыр. Және Абай бұл жерде айтады, егер сен орыс тілін білсең дейді, оларға арсыздана жалынбайсың дейді. Яғни арың кетпейді дейді, жалынбайсың. Және орыс сөйлесесің. Иә. Yeah. Және орыс тілін білсең дейді, ана ұлықсыған орыстардың дейді, ұлықсыған орыстардың дейді, заңсыз зорлығына көнбейсің дейді, сөз бе? Жалпыға ортақ заңы болмаса, ұлықсыған орыстардың заңсыз зорлығына көнбейсің дейді. Өйткені орыс тілін білесің ғой сен. Иә. Yeah. Яғни Абай сол жерде, сол жағдайда орыс тілін білу дейді. Ол сенің ұлттық қадір қасиетін сақтап қалудың жалғыз жолы деді. Бірақ қазір заман өзгерді. Қазіргі кезде орыстың тілі ол көп тілдердің бірі болып қалды да, негізгі ғылымның цивилизацияның тілі ағылшын тілі болып кетті. Қазіргі уақытта ағылшын тілін үйрену керек. Егер Абай қазір тірі болса, әрине Олжас Сүлейменов айтады, егер де деген сөз ол тарихқа жүрмейді, бірақ дегенмен де егер Абай қазір 21-ші ғасырда өмір сүрсе, олар айтады, ағылшын тілін үйреніңдер, сонда сендерге дүние арзанырақ түседі деп айтушы еді. Абай атамыз орыс тілін
tek kana 3 klas, 3 sınıp okudu, ya? 3 sınıp emes, 4 ağay okudu. 4 ay? 4 ağay okudu. Oh. Abay, Ahmet Riza medresesinde 10 jasal 10 jasını okudu. Ahmet 4 aydın içinde? 4 aydın içinde. Sodan kiyin Lermontov'tu, Pushkin'di, bärin audardı. Osı Ahmet Riza medresesinin soñğı kursun, soñğı jılını okup jürüp, 3-cü jılını okup. Abay kosımşa Ruska Prikhatskaya şkolağa tüsöt 4 aylık. Onu eksternmen bitiret. Tüsü be? Eksternmen bitiret. Tez bitiret. 4 aydın içinde. 4 aydın içinde bitiret. Jenağı Ruska Prikhatskaya. Abay sonmen ayaqtaladı. Endi kenen endi ol ara qaray oqısı kiret, biraq Qunanbay atamızda joq deydi. Sen endi oquñ doğarasın. Egende Qunanbay o kezde Aga Sultan mağan kömekşi kiret deydi. Mağan kazır deydi. Menin salemimdi jetkizip дұрыс жауап алып келетін қасымда адам жоқ дейді. Сөйтіп Абайды 13 жасынан бастап елдің ісіне салады. Сонда бірақ Абай айтады, тәте дейді, мен өзім оқымасам да, мен осы інілерімнің ішінен бір оқитын баланы мен таңдайын дейді. Жақсы таңда дейді. Сонда Халиолла Өскенбаев деген, мынау Айғыз, Құнанбайдың екінші әйелінен Айғыз Халиолла мен Құсмағұл туады, сол Халиолланы неге Омск артиллерия училищесіне оқуға түсіреді. Сөйтіп Халиолла келген сайын Абайға жаңағы орысша үйретеді және кітаптарда келіп отырады ғой. Сонда Абай өзін ала алмаған білімін Халиолла арқылы алады. Халиолла Өскенбаев арқылы алады. Мен таң қалатыным, қалай сонда 4 айдың ішінде орыс тілін үйренген адам? Иә. Лермонтовты қалай аударады? Пушкинді қалай аударады? Қалай? Өйткені ол мен сізге тағы айтайын деп отқаным, Абай осы елдің ісінен босаған кезде, енді 13 жасынан бастап елдің ісіне араласты ғой, арасында Семей қаласына барып тұрады. Yeah. Бір үйір жылқыны апарады, сатады. Екі үйір жылқы апарады, сатады, сөйтіп соның ақшасына айлап Семейде Абай жатады кәдімгі. Әнер Молдабаевтың үйіне түседі. Сол жердегі Семей деген сол кездегі мынау ғылым мен азат ойдың орталығына айналады. Өйткені мына азат ойлы, демократиялық ойлы азаматтарын Ресей империясы қудалап жер аударады Семейге. Абайдың бағына қарай, қазақтың бағына қарай. Ол Михайлыс азат ойлы демократ, ол жена Гросс, осы Абайдың орыс достары, сөз бе? Солар арқылы Абай өзінің білімін одан сайын ұштай түседі. Ол кісілермен қай жерден танысады? Google атында кітапханаға жиі барады. Сонда негізін Михайлыс, Гросс, Долгополовтар кітапханаға келген кезде сол негізін содан да танысуы мүмкін. Одан кейін Абай орыс географиялық қоғамының мүшесі болады. Енді былайша айтқанда Семейдің зиялы қауымы жиналатын жерлерге Абай болады, дұрыс па? Сөйтіп Абай солармен ақырындап танысады. Өйткені әуезов айтады ғой, Гоголь атындағы кітапханада Луис Дрейпердің кітабын оқитын қазақ бар деп сол кезде естиді, көрдіңіз бе? Ана Семейдің жаңа зиялы қауым естиді, бір қазақ бар екен, Луис Дрейперді оқиды дейді. Сосын сөйтіп Абайдың жаңағы атағы шыға бастайды. Сөйтіп солармен танысып, одан сайын қандай кітабы, әсіресе Михайлыс мынау саяси демократиялық, жалпы саяси экономикалық еңбектерді оқуға кеңес береді. Айтады, жаңа Михайлыс айтады ғой, неде сіз дейді кішкентай халықтың өкілісіз, сіз отар болған халық, сіздің қазіргі мынау қараңғылықтан жарыққа шығу үшін ғылым мен білім керек дейді. Сонда ол біреулер айтып жүргенде Абай орыс бол деп үндеген жоқ, Абай орыс тілін отаршылдықтан құтылудың жалғыз жолы деп түсінді. Және оның идеясын кейіннен алаш ордалықтар, алаш көсемдері Әлихан Бөкейханов бастаған, Ахмет Байтұрсынұлы бастаған Абайдың осы идеясын, яғни интеллектуалдық ақыл мен ойдың парасат майданын олар жалғастырды. Солай сөйтіп олар алаш орда мемлекетін құрды. Олардың алдында Абайдың үлгісі тұрды. Абай айтты, енді қарулы мына орыс отаршылдығына қарсы қарулы күштер нәтиже бермейді деді. Өйткені Кенесарының мысалы көтерілісі жеңіліспен аяқталды. Енді күресті өзгерту керек деді. Енді интеллектуалдық ақыл ой күресіне шығу керек деді. Сонда айтады, сен дейді осы орыстың тілін меңгерсең, орыспен теңесесің деді. Біз теңестік қой. Иә. Yeah. Сөйтіп біз ақыл оймен өзіміздің ақыл ойымыз жетіп, мысалы Әлихан Бөкейхановтың несі әріптесі Әлмхан Ермеков Лениннен 5 сағат интеллектуалдық сұхбатқа шығып, қазақтың бүкіл шекарасын бекітті. Оны көндірді. Неге? Ақыл ойымен, парасатымен, біліммен көндірді. Абайдың айтқаны дәл келді. Егер мысалы сол кезде Әлмхан Ермековтің Лениннен білімі аспаса, бұл жер бізге жоқ еді, сөз бе? Абай атамыз осы жерде жазған ғой, иә, қара сөздерін. Иә, осы жерде отырып жазған. Оригинальный стол. Иә, міне, Әнуар Молдабаевтың тұрған стол осы. Мхм. Сіз қалай ойлайсыз, қара сөздерін 12 жыл жазған? Иә. Оны кім сосын жинаған?
Бул негизинен мынау Абай атамыз кайтыс болгондон кийин Мүрсейіт деген молда болган. Мүрсейіт Бике ол дейт. Ол кісі кәдімгі бизнес жасаған бұдан. Абайдың қара сөздерінің өлеңдерін көшіріп жазып, бір құнанғой, құнанғой дейді, құнанғойды 3 жасар қой алады екен ақсына. Сұрайды ғой енді жұрт. Мысалы, Семейде бір керемет дәстүр болған, ұзатылған қыздардың жүгінің арасына Абайдың өлеңдері мен қара сөздерін салатын болған. Қазір енді біздің қазір қолданып жүрген осы Мүрсейіттің 3 қол жазбасы бар. 1909-шы, 10-шы жылдар, 11-ші жылға жазылған. Соларды біз қазір қолданып, соның оригиналын қазір жігіттер өзі шығарып жатыр. Абайдың өзінің қол жазбасы сақталмаған. Мүрсейіттің қол жазбасында жетіп отыр бізге. Сонда қалай, мысалы, 12 жылдың ішінде, иә, қара сөздер жазылған ғой. Мысалы, бір назиданияны да қалай жазған? Бір жыл ма, екі жыл ма? Ол былай екен ғой, тұрағыл айтады, Абай атамыз дейді, өзі бір нәрсе жазатын кезде дейді, бүйтіп отырып дейді, демалысы жиілеп дейді, жаңағы былай қысылыңқырап отырып жазып тастайды дейді, сосын оны түземейді, тастай салады дейді, соны біз жаттаймыз дейді. Абай ол бір кітап шығарайын, мен атымды шығарайын деп, Абай ол мынау толғатып кәдімгі ол шығармаларын тудырғанда, ол егер оны тудырмаса, ол ауруға ұшырауы мүмкін еді да, өйткені ол дерт қой. Абайда сөз өнері дертпен тең дейді. Ол Абайдан сонда бұл қара сөздер қалай келгенде, мысалы Абай Аға Сұлтанның баласы, мысалы мынау үйді көріп отырсыз, байлық бар, үш әйелі бар, балқып шалқып өмір сүруге болушы еді ғой. Сонда Абай айтады, мен дейді жарлы емеспін дейді. Жарлы деген не бедный дейді. Мен жарлы емеспін, мен зарлымын дейді. Зар деген ол рухани қасірет. Рухани анан білгендіктен осының бәрін. Сонда Абай айтады ғой, қайғы шығар ілімнен дейді. Ілім Абай осы бүкіл ілімді білген. Мынау ең бастысы адамның жаратылыс ілімін білген. Адам деген кім деген сұраққа Абай жауап берген. Абайдың трагедиясы неде? Абай адам деген кім соны түсініп қойған ғой. Түсінесіз бе? Сондан оған өмір сүру қиын болған. Өйткені ол айтады ғой, неде Тәуратта, қай жерде даналық көп болса, сол жерде қасірет көбейеді дейді. Даналық көп болса, сонда Абай әбден кейде даналықтан шаршағанда айтады, кейде ойлаймыз, ақымақтықта бір ғанибет шығар деп ойлаймын дейді, өзі айтады. Шаршайды ғой даналықтан. Сонда Абайдың қайғысы қайдан? Абайды қайғы шығар ілімнен дейді. Ілімнен. Қайғы қайдан келіп тұр? Абайдың қайғысы. Қалың елім, қазағым қайғы. Ілімнен. Яғни Абай мынау жаратылыс ілімін біліп тұр, Құдайды меңгеріп тұр, Құдайды танып тұр, өзін танып тұр, дүниені танып тұр. Содан қайғырады. Неге жұрт бәрі озып кеткенде жұрттың бәрі алға кетті? Неге қазақ осындай мешеу? Неге қазақ надан? Неге қазақ өзінің осы көрінгенге жем болып жатыр? Ол қалай құтылады осыдан? Осыдан құтылудың жалғыз жолы ғылым, білім дейді. Орыстың тілі, ол ғылымның тілі, осыны меңгер, орыспен теңес, оның зорлығына көнбе деп отыр. Дүние арзандырақ түседі. Анау шында да тіл білмейтін қазақ сол кездегі орысқа желіне бастады. Анау сол қазақты қоса жейтін жаңағы тілмаштар пайда болды, писерлер пайда болды. Абай соның бәрі қайғы болды, ішіне түсті оның, сөз бе? Ал сонда Абай айтады, қайғы шығар ілімнен, ыза шығар білімнен дейді. Абай білді. Осының бәрі білді, білім. Сонда қайғы мен ыза қысқан соң зар шығады тілімнен дейді. Сонда Абайдың өлеңдерінің бәрі зар ғой. Яғни рухани зар ол. Ол Абай ана қазақты сүйген сонша, қазаққа жаны ашыған сонша, ол жаны күйді. Ол не жазса да жаңа қанымен жазды. Ол қиналып, басынан өткеріп жазды. Біздің қазір Қазақстандағы ең басты жетпей жатқан осы идеология жоқта, біздің қазір балаларымызды біз не үшін оқытып жатырмыз? Біз қазақ қай атана мысалы, бізді қазақта ел қатарлы ел болайық деп қазаққа күзетші болдып қай атаны оқытып жатыр? Ешқандай атаны бар шығар, бірақ өте сирек. Көбісі жақсы оқы, жақсы қызметке тұрасың, жақсы ақша аласың деп біз сол материалдық тұрғыдан баланы оқытып жатырмыз да. Яғни Абай айтады оны, өзің үшін еңбек қылсаң дейді, яғни нәпсің үшін, жақсы тұрмыс құру үшін, жақсы тұрмыс өмір сүру үшін, жақсы тамақ, жақсы ұйқы, жақсы коттедж, жақсы машина, яғни материалдық тұрғыдан. Сонда Абай айтады, өзің үшін, яғни нәпсің үшін дейді, еңбек қылсаң өзі үшін ұлттан хайуанның бірі боласың дейді. Сонда біз балаларды қандай модельді тәрбиелеп жатырмыз? Өз үшін оқытып жатырмыз да, жаңағыдай. Иә, дұрыс. Ал Абайды жоқ дейді, ондай ниет керек емес дейді. Баланы
Yani buna bala adam bolup çıkuu üçin deydi. Misal kazir kezdegi siz bilesiz Kazak'tın janağı Nazarbayev intellektual mekebin bitirgenlerin 80% çetelge ketedi eken. Ya. Janağı bukul Kazak'tın jastar çetelge ne olar kinali emes oğan? Ne ütkeni biz olar süyt tärbiyeledik. Jaqsı oqı, jaqsı kızmetke turasın, jaqsı aqşa alasın. Oğan endi bäribir. Ol Amerika'da turama, Koreya'da turama, Germaniya'da turama, ne? Turup jatır. Qarın toydursa boldı. Ya. Жақсы өмір сүрсе болды. Абайды жоқ дейді. Оны ол қате дейді. Ниет түзету керек дейді. Ниет, оны ол ниет қате ниет дейді. Бізді ел білгенді біліп дейді. Жұрт білгенді біліп, ел қатарлы, жұрт қатарлы ел болайық деп қазаққа күзетші болу үшін оқыту керек болған дейді. Омар аға, Абайдың 10 баласы болды. Бәрі бірінен бірі кейін қайтыс болды. Оған қандай себеп болды? Енді сол кезде құрт ауру дейді қазақ, туберкулез ғой. Сол кезде туберкулездің емі жоқ еді 19 ғасырда. Бұл енді мынау Семейде, әсіресе мынау көп адамдар шоғырланған жерде жұқпалы ауру ғой. Содан негізі бірінші Абдрахман. Абайдың ең сүйікті ұлы, үміт еткен жағы. Абай айтады ғой, сен жаңаның басы едің дейді. Жаңа Қазақ деп отырмыз ғой, жаңа Қазақстан деп. Негізі Абдрахман Абайдың сөзімен айтсақ, Абай жаңаның басы еді. Жаңаның айтады, сен жаңаның басы едің, мен ескінің соңы едім дейді. Сөз бұл жаңа генерацияның басы еді ғой. Бірақ өкінішке қарай құрт ауруынан қайтыс болды. Енді оны күтем деп жүріп, ол ана Верный қаласында, яғни Алматыда болды, қызметте, әскери қызметте. Соны Мағауиядан барады. Одан Мағауия ауырып келеді. Мағауия жоғалады. Абдрахманның жаңа қасындағы әйелі Мағышта сол неде құрт ауруынан өледі. Мағауия қайтыс болады. Мағауия қайтыс болғаннан кейін Абай қайтыс болады. Абай қайтыс болғаннан кейін 40 күннен кейін Ақылбай қайтыс болады ауырып. Сонда қарасаңыздар, ол енді Әуезовтің жаңа Абай жолында бұл керемет аянышты трагедиялық суреттер ғой, адамды еріксіз жылататын сондай бір ауыр кезеңдер. Сонда әсіресе мынау ұлы Абайдың, оған Абай өте көп өлең арнаған. Абдрахман бар жоқ 27 жыл өмір сүрді. Сонда 27 жыл өмір сүрсе де дейді, 100 жасаған шалдай еді дейді. Айтады, көп жасаған не береді дейді Абайды, көрген білген болмаса. Сонда Абдрахман дейді, ол дейді, кеше өткен ер әбіш дейді. Ер деп кімді айтамыз біз? Ер деп мына өзінің нәпсісін жеңген, өзінің жаны тәніне билік жүргізіп алатын адамды ер дейді екенбіз да. Ал кешінші тәні, яғни нәпсі жанына билік ететін адамды қазақ қатын дейді деген. Ана ауыспалы мағынасында. Сонда Абайды кеше өткен ер әбіш дейді. Иә, туысы оның ерек дейді. Сонда негізінен Абай айтады, баланың мықты болуы оның туысына байланысты дейді. Туысы оның еректі. Абай 10 бала туды. Абайдан 10, кіндігінен 10 бала туды. Бірақ осын ішіндегі ең үздігі ол Абдрахман, әбіш. Неге? Әйтпесе сол бір шеше, бір әкеден туып тұр. Туысы оның еректі дейді. Ерекше туған дейді. Жүрегі жылы дейді, бойы құрыш дейді сөз бе? Ғылымға өте зерек дейді сөз бе? Бар іңкәрі, әді ғой, тәуекелге де зор өтті дейді сөз бе? Тәуекел, ол дейді, білсемнің жолында дейді, ол тәуекелге де зор өтті дейді. Кавказ, Қырым, Ресей бәрін аралап дейді, бір тыныштық таппады дейді. Құйрықты жұлдыздай ағып өтті дейді өмірден дейді. Әді ғой, жасқа жас, сонда Абай айтады, адамда екі не болады дейді. Жас, біреуі биологиялық жас, екіншісі рухани жас. Сонда Абай айтады, жасқа жас дейді, яғни биологиялық жас. Жасқа жас, ойға кәрі дейді. Ойы кәрі, түсіз бе? Баланың ойы кәрі болу керек екен ғой. Адам тез есею керек екен ғой. Жасқа жас, ойға кәрі еді. Бұл қалқамды қоймаған заманнан еткен тар еді дейді. Егер сен білім алып келсең дейді, үлгі айтар едің ғой сен дейді. Халыққа, сон мен бар өкінішім осыншама мол білім иесі халыққа, жастарға үлгі беретін Абдрахманның дейді, кенеттен көз жұму дейді. Бұл маған үлкен бір қайғы болып отыр дейді. Мен қайғыдан дейді, басымды көтере алмай қалдым дейді. Ал кейінгі жас дейді, көзіне қамшы тигендей шырқ айналды дейді. Міне сондай Абдрахманның өлімі Абайға өте ауыр тиеді. Сол Абдрахманды күтем деп жүріп Мағауияға. Мағауия ана отырған екінші, үшінші ұлы ғой, бірінші Ақылбай. Ақылбай негізінен кімнің 16 жасында Абай үйленеді ғой.
17 жасында әке болады. Сол бұл бұны кім күнке Құнанбайдың күнке бәйбішесі бауырына басып алады, сол үйде өседі Ақылбай. Соны Абдрахман, Абдрахманнан кейін Мағауия ғой. Мағауия бұл білімді болады, ол да семейде оқып жүргенде тағы да денсаулығы жарамай Абайдың қасына қайтып келеді. Денсаулығы жарамайды. Сонда Мағауия өте ақылды болады, бұл шешен болады және. Сонда Абай айтады ғой, алдымды даудан дейді. Алдым даудан, артымды жаудан босатқан Мағашымай деп қайтыс болғанда, Мағауияны осы әкеп жерлейді ғой, сонда Абай дейді, арбаның алдында жүріп отыр дейді, мәйіттің алдында. Мағауияның денесіне батады деп, жолдағы тастарды теріп отыр дейді. Сонша Мағауияны жақсы көрген ғой. Осы Жидебайда Мағауия болғанда енді даулар болды ғой, дау шар, жер дауы, жесір дауы, соның бәрін Абайдың алдын босатқан ғой даудан, осы Мағауия босатқан. Мағауия қайтыс болғаннан кейін Абай сөйтіп жоқтайды ғой, алдымды даудан, артын жаудан босатқан Мағашыма енді қайтты. Қазіргі уақытта ұрпақтары бар ғой, иә? Енді қазіргі уақытта Абайдан енді мына Ақылбайдан тараған қыздары қайтыс болып кетті ғой, мына кімнің Мәкен апай қайтыс болып кетті, Тұралдан туған, иә? Енді қазіргі кезде сол Ақылбайдан тараған Данияр деген жігіт бар. Мен өзім көрген жоқ, бірақ Алма бұрын Ақтауда тұрған, қазір Алматыда тұрады дейді. Данияр деген Абайдың ұрпағы бар. Ақылбайдандар, Ақылбай, Ақылбайдан Кәкітай, Кәкітайдан сол неде линиямен тараған. Мұхтар атамыз болмаса, онда біз Абайды қалай танушы едік? Енді ол Мұхтар Әуезовтің Абайға сіңірген еңбегі енді ол өлшеусіз. Өйткені Мұхтардың бұл, мен өзім ойлаймын, Мұхтардың бұл парызы, тіпті қарызы деп айтуға болады. Өйткені Мұхтар осы атмосферада өсті, осы Абай жұтқан ауаны жұтып, Абайдың осы рухани кеңістігінде туды, дүниеге келді. Өйткені Құнанбай мен Әуез дос болды. Дос жар болды. Мынау қазіргі кезде біз өтіп кеттік Бөрел деген жерде, негізі мысалы ол бұл қазақта бір дәстүр болған негізінен. Қожаларды шақыратын. Қожалар негізі дін үйретушілер ғой. Яғни Құнанбай атамыз айтады ғой, біз қазақ деген халықпыз, тіріміздің билігі арқар ұранды төреде, өлілердің билігі Алла ұранды қожада дейді. Сол бір мынау наймандардың ішіне барғанда Бердіқожа деген қожаны көреді наймандардың ішінен. Сөйтіп ұнатып Бердіқожаны шақырады. Сөйтіп Бердіқожа әулеті көшіп келеді, осы Шыңғыстауға көшіп келіп, сол Құнанбай әулетінің жаңағы ғылым білімге бет бұруына, Абайдың мынау кімнің Шәкәрімнің жалпы осы үлкен бір ғылым білімнің ордасына айналуына осы Қожалар әулетінің еңбегі өте зор. Бұлар ана ахиреттік ілім, Құран ілімін, мынау осы Алланы тану жолындағы еңбектері зор. Сонда қазақтың дәстүрінде сол қожаларды көшіріп әкелгенде алдына мал салып береді екен, әйел алып береді екен, жер береді екен, сөйтіп бала оқытуға оларды кәдімгідей бала оқыт дейді екен қожаларға. Міне сонда Әуезов сол Бердіқожа әулеті ғой. Бердіқожа одан Әуезден Омархан, Омарханнан Мұхтар туады. Сонда ең ғажабы сол кезде енді Мұхтар өзі 1897 жылы дүниеге келді. Сол кезде дүниеге келіп енді тілі шыға бастағанда Әуез жаңағы атасы Әуез немересін үнемі ертіп жүреді екен. Ең бірінші, ең кереметі Мұхтар Әуезов Абайды көрген Абайдың ауылында қонақта болған атасына еріп келіп. Бір, екіншіден тілі, Мұхтардың тілі Абайдың өлеңдерімен шыққан ғой. Сонда получается балалық шағынан бастап шабыттанған ғой, иә? Балалық шағынан осы атмосфераны, осы рухани кеңістікті бойына сіңіріп, Абайдың бүкіл мұңын, қайғысын, барлығын ол ақылмен ғана емес, жан жүрегімен сезінген Мұхтар. Сонда оның жазбауы мүмкін емес еді. Неге? Өйткені оған ол маза бермес еді, түсінесіз бе? Сонда ол осы өзінің несін жүгін мойнына ол абыроймен аяқтап шықты. Тіпті сіз білесіз ғой, Алашорда үкіметінің құрамында болған ғой Мұхтар Әуезовті. Соның бәрін қамайды ғой. Сонда Ахмет Байтұрсынұлы Мұхтарға хат жазады. Мұхтар дейді, біз енді жасарымыз жасадық. Мұхтар ең жасы ғой. Сен кешірім сұра мемлекеттен. Өйткені сен қамалсаң, мына біздің ісіміз аяқсыз қалады дейді. Сөйтіп
Мухтар Әуезов хат жазып, үкметтен кешірім сұрап, мен жаздым жаңылдым, босап шығатты, сөйтіп өзінің миссиясын орындайды ғой, Абай жолын алып шығады. А неге Абай жолында Құнанбайды сондай қатал, деспот адам сияқты көрсетті? Енді мындай бір мәселе. Жалпы Құнанбай, сіз тарихтан егер тарихқа шегініс жасайтын болсақ, 1917 жылы орнайды ғой Совет үкіметі. Сол кезде ПАП деген құрылады. ПАП дегеніміз Пролетарская ассоциация писателей, ПАП. Оның төрағасы Максим Горький сайланады. Олар енді өздеріне әдіс таңдайды, әдеби әдіс таңдайды. Ол қандай дегенде соцреализм. Соцреализм бойынша Совет үкіметінде дүниеге келген кітаптардың барлығында бай мен кедейдің тартысы болу керек, қайшылығы болу керек. Бай жаман, кедей жақсы. Түбінде кедей жеңіп, байды құрту керек. Сол әдіске, сол схемаға, сол соцреализмге сәйкес келген әдебиеттер марапатталып, табысқа ие болды. Соған сәйкес келмегендердің барлығы лақтырып тасталынады. Буржуазиялық деп, түсінесіз бе? Бізге жат бұл, кері деп. Міне сол соцреализмнің салқыны тиген жаңа Абай жолына. Өйткені сол заманында жазып отыр ғой бұл. Сондықтан Әуезов саналы түрде Құнанбайдың образын кішкене қатал қып, деспот қып көрсетуге мәжбүр болған. Неге? Анау ұлы идеяны алып шығу үшін, Абайдың идеясын алып шығу үшін мәжбүр болған. Сонда өзі шалдар, тобықтың шалдары Оқкен роман шыққанда ұрысқан ғой, сен неге сен Құнекеңді бүйттің, олай емес еді ғой дегенде Әуезов айтады дейді ғой, мен Құнекеңді жазып отырып, жылап отырып жаздым дейді. Мен бірақ Құнекеңе қиянат жасаған жоқпын дейді. Бәрібір анау неге бармайды, қатты нелерге, қатты қиянаттарға бармайды. Енді ана кішкене әсірелейді, енді көркем шығарма ғой. Бірақ енді Құнанбайдың шын образы ол Абайдың өзінде тұр. Сонда Абай айтады ғой, арғы атасы қажы еді, кім Абдрахман қайтыс болғанда өз-өзін жұбатып айтты, арғы атасы қажы еді, бештен татқа тәрі шәрбәтті. Сонда би дейді, Ескендір Шыңғыс Темірдей мұсылманды атақты дейді. Ол сияқты қазақта ешкім әлі дүниеге келмепті дейді, сөз бе? Сонда Құнанбайды Ескендір Шыңғыс Темірдің қатарына қойып отыр ғой, Ескендір Шыңғыс Темірдей мұсылманды атақты дейді. Сонда Абай Құнанбайдың өмір мектебін өтті, иә? Әлбетте. Сонда мысалы қазақта сөз бар әгі, сөйлей-сөйлей шешен болады, көре-көре көсем болады, баулыған соң батыр болады. Құнанбай Абайды балапан құстай баулыды. Мына қырандар өзін балапандарын баулайды ғой, ұшуға баулайды, жем ілуге баулайды. Сол сияқты Құнанбай Абайды өмір мектебіне өткізді. 13 жасынан бастап Байдалы, Сүйіндік, Қаратай деген жаңағы отауызды, орақ тілді шешендерге жұмсады барып, бір-бір жаңағы Жігітектің, Борсақтың жаңағы шешендері ғой жаңағы, соларға жұмсайды, проблемалармен барып шешіп кел дейді, жауабын алып кел дейді. Сөйтіп Абай сол мектептен өтіп қазақты тануға, бүкіл асыл мұрамызды, шешендік сөздерді, мынау қазақтың бүкіл мінезін тануға мүмкіндік алды. Абайдағы жаңағы қазақтың керемет білетіндігі Абай 13 жасынан бастап сол кітаптан емес, өмір арқылы, өмір мектебін. Құнанбай сол Абайды өмір мектебіне өткізіп алды. Бұл енді шаруашылық бөлмесі, шошала деп атады. Осы жерде жаңа сойылған малдардың еттері ілінеді міне. Мынау кәдімгі қарағай бұтақтары алып. Оригинал ғой, иә? Оригинал, иә. Сосын етті тіліп үліп қояды да, мына жерге от шағып, осы жерде ыстайды. Оның мына көбінесе енді тобылғы, кейде көбінесе мынау қайыңның қабығын жағады. Сөйтіп мынау сол керемет қоқсы. Иісі кетпеген ба? Иісі кетпеген, иә, түрі. Қалай сонда кетпеген? Енді білмеймін, сақтап. 19-шы ғасырдан. Жоқ, енді кейіннен мүмкін тағы да осы көрген шығар. Иісі бар екен. Иісі бар екен, иә. Осы жерді сонда мына шошала деп атады. Бұл ет сақтайтын бөлме. Сонда қарасаңыздар, Абай атамыз осыны, жаңағы осы үйдің проектісін жасағанда бәрін ескерген. Кімді шақыртқан сонда? Бұл Семейден арнайы мамандар шақыртқан. Архитекторлар ғой, соны осын арнайы мамандар шақырып, жобасын сыздырып, қанша ақша кетеді, сметасын жасатып, қандай ағаштарды қолданып, бәрін ғылыми түрде Абай өзі бас көзі болып осын дайындаған. Яғни қарап отырсаңыз, өйткені мынадай үй салу үшін не керек? Оған ғылым, білім керек. Сол кезде 19-шы ғасырдағы құрылыс өнеріндегі ғылыми жетістіктерді пайдаланған.
Менің ойымша, Абай атамыз Семейге барғанда, насмотренность дейді ғой, көрген. Көреді, сосын Жидебайға қайтып, осы жерде осындай өзіне жағдай жасаған. Енді қараңыз, голландский пеш, контрамарка, жаңағы сағат, майшам, керосинмен жанады. Оның бәрі қазақ үшін сол кезде үлкен жаңалық. Сонда Абай ол тек қана өлең жазып қойған жоқ, ол өзінің өмірімен жалпы қазақтарға қалай өмір сүрудің үлгісін көрсетті. Мынау бәрі оригинал ғой, мынау тас. Солай болу керек. Негізі осылай болған ғой. Мүмкін қалпына келтірген шығар, бірақ осылай болған. Қалай сақталған мынаның бәрі? Негізі жалпы сіз ғана емес, жалпы көп қазақтың жалпы қазақ туралы түсінігі төмен. Неге? Білмегеннен, танымағаннан. Әйтпесе мысалы Семейде не бір байлар өтті, жаңағы Абайдың құдалары, Тінібай бай, бұлардың үйлерін көрсеңіз енді бар ғой, керемет қой үйлері. Енді Абай араласты ғой, Абай құда болды Тінібаймен, Әнияр Молдабаевтың үйін көрсеңіздер. Семейге сол кезде орыс капитализмі келді, көз, капитал келді, капитал. Ана Семей сауда орталығына айналды, үлкен банктер болды, қаржы орталығы болды, сіз бе? Соның бәрі әрине, соның ортасында Абай жүрді. Сол жаңағы 19-шы ғасырда орыстың капитализмі керемет дамыды ғой. Батыстан келген капитализм, жаңағы ғылыми техникалық революция орысқа да келді. Заводтар ашылып атты, әртүрлі зерттеу орталықтар ашылып атты. Соның бәрі әрине қазаққа да келді, қазақ соның ішінде. Сонда қазақ отырықшылыққа бірте-бірте ауыса бастады. Ол отырықшылыққа өз еркімен емес, осы отаршылдық арқылы келді қазаққа. Абай үйренді осының бәрін. Жаңағы Абай айтады ғой, бала кезінде мен естейтін дейді жаңағыдай. Қазақ ешкімді менсінбейтін дейді. Татарды ол менсінбейтін дейді. Ноғай, Шалдат Ноғай, Бақалшы Ноғай деп. Сартты ол менсінбейтін дейді жаңағыдай. Балқаштан жаңағы қамыс тасыған, сарт сұрттығысы, Ноғай. Ешкім менсінбейтін, орысты да ол менсінбейтін дейді. Енді қазір қарасам дейді. Сарттың екпейтін егіні жоқ дейді. Татар дінге де шыдайды дейді, саудаға да жақсы дейді, оқу білімге де жақсы дейді. Орыстың дейді енді, орыс туралы айтарға да сөзіміз жоқ дейді. Неге? Біз олардың құлы болуға да жарамаймыз дейді. Неге? Өйткені сол кездегі орыстың несін айтып отыр? Сол кездегі қазақтың өзінің түсінігімен шындықтың алшақтап кеткендігін айтып отыр. Сонда Мұхтар Мұғауин кейін осын түсіндіріп жазды, сонда Мұхтар Мұғауин айтады, сол кездегі қазақтың кеудесі дейді, ешкімде менсінбейтін кеудесі, ол қайдан қалған? Ол Алтын Орда заманының кеудесі еді дейді ғой. Ол кеуде. Кеуде қалып қойды, бірақ жағдай өзгеріп кетті. Реальность өзгеріп кетті. Оны кейін Ғабит Мүсірев этнографиялық еңбегінде атакем дұрыс айтады деген енді төрелердің жаңағы азып тозған жаңағы фарс трагикомедиялық жағдайын суреттейді ғой. Сонда Абай алады да халық жоғалып кетпес үшін қазақтың кеудесін саналы түрде басады. Өйткені анадай кеудемен жоғалып кетуге болады. Неге? Өйткені жағдай өзгеріп кетті, ситуация өзгеріп кетті. Сонда Абай айтады, жоқ дейді, біз орыстан үйренуіміз керек дейді. Өйткені бұрынғы әрине, бұрын 300 жыл бойы орыс бізге салық төлеп тұрған, біздің ата-бабаларымыз келгенде еңбектеп келген, оны суреттерді шығып атыр, білесіз. Бірақ заман өзгеріп кетті. Түсінесіз бе? Заманына қарай амал дейді. Абай заманына қарай амал етіп отыр. Сондан Абай сол осындай отаршылдықтан құтылудың жалғыз жолы орыстың тілін меңгеріп, ғылымын меңгеріп, солармен теңесіп барып, солардан тәуелсіздік алу туралы айтып отыр сол кезде. Абай атамыз өлеңдерінде де, қара сөздерінде де қазақтарды сөкті ғой. Енді былай, кейін Шәкәрім айтады би дейді. Шәкәрім осыны ашып береді. Неге Абай сөкті? Бұл қастығы ма? Көп адам ол Абайды айтады, кейбір адамдар айтады, бұл Абай қазақтар жамандады. Абайды оқыған адам қазақ чек көріп кетеді дейді. Ал шын мәнінде Шәкәрім бұны ашып береді. Шәкәрім айтады, тамам жанын мінін айт дейді. Тамам жан, барлық жан мінін айт. Жалған айтпай шынын айт. Аяп ішін жылып айт. Адамды бастар ілгері. Сөккенің болсын сүйгенің дейді. Достығың болсын күйгенің. Ашы тілмен тигенің жоғалсын деп міндер дейді. Сонда дос жылатып айтады дейді. Дұшпан күлдіріп айтады дейді. Біреулер айтады, Абай қазақты сынады дейді. Мен айтам, жоқ, Абай қазақты сынаған жоқ. Абай өзі биікке көтеріліп алды да, қазақты өзінің биігіне қарай шақырды. Абай айтады, қармаламай бері қарай шық дейді. Шықсайшы дейді, ана жол, білгенге жол бос дейді. Не, осының бәрі надандық қой дейді. Абай біліп тұр,
Қазақтың жолы қалай болу керек? Бір қай шық дейді. Қазақ кер тартпа үйреніп алған шықсы келмейді. Сонда Абай оған күйет қады. Неге? Өйткені мысалы, кейбір ата-аналар мысалы, баласын қатты жақсы көргенде, кейде баласы бір еркелік жасап қойса, баласын ұрады ғой шырылдатып. Неге? Қатты жақсы көргеннен. Сол Абайдың халықты жаңағы Абайдағы сын ол беталды сын емес, ол конструктивті сын. Қазақ айтады, сын үзілмей, мен үзілмей дейді. Өйткені жүрегі ауырып. Жүрегі ауырып. Кейбіреулер қазақты сынайды, бірақ олардың сыны махаббаттан емес. Кекетіп, мұқатып сынайды. Ондай сын халықты өлтіріп жүреді. Ал Абайдың сыны ол зор махаббаттан пайда болған сын. Бұл халықты өлтіретін сын. Жаны ашып. Жаны ашып, жаны күйіп. Сондықтан ол қазақты ғана жамандап отқан жоқ ол. Абайды орысты оқиды, ана Окупай Абай деген қозғалысы құрылды. Ағылшында оқиды. Әр адам бұл кеселдер қазақтың ғана емес, бүкіл адамның бойында бар. Папа Римский. Иә, Папа Римский Абайды цитата келтіріп отыр Абайда. Неге? Өйткені Абай бұл жалпы адамның бойындағы кеселдер туралы айтты. Сөз ол қазаққа ғана тән емес. Сондан ол оны орыс оқса, орыс өзінің бойынан көреді оны. Ағылшын оқса, ағылшын көреді оны. Абайға рахмет айтады. Неге? Абай соларды көріп, өйткені мін дейді, айтса кетеді дейді. Сөз бе? Егер соны айтпасаң, ол қала береді ол жара. Ауруын жасырған өледі дейді. Абай бас бос 1822 жылы хандық жүйе жойылды ғой. Содан хандық жүйе жойылғаннан кейін қазақ аза бастады. Ол өзі азам біріншіден басынан айырылды хандық биліктен. Екіншіден отаршыл жаңа метрополия қазақты аздыра бастады. Араға келді. Бос сайлауды ойлап тапты. Итке сүйек тастағанды бір-бірін қырқыстырып қойды. Ары жазуды үйретті. Сөйтіп неге? Өйткені оларға бөліп алды, билей бер. Халықтың азғаны керек болды. Мынау жерді алу үшін, жердің қойнауларын меңгеру үшін қазақты аздыру керек болды. Сөз бе? А бұрын қазақ Абай айтады, біздің ата бабаларымыз бізден мәдениет төмен шығар дейді, бірақ бізден артық екі мінезі бар дейді. Бірінші мінез дейді, екі дізгін бір шылбырды бір адамға беріп, соған бағана айтты, хандық жүйені айтып отыр. Екі ортада жүгірмейтін дейді. Екі тізгін бір шылбырды беріп, соған бағынатын дейді. Екі ортада жүгірмейтін дейді. Жақсылығы болса асырып, жамандығы болса жасырып, соған бағынатын. Ана хан дейді, аса ақымақ болмаса дейді, бәрі өз малы, бәрі өз халқы болғаннан кейін халықтың қамын ойлаудан басқа жұмысы болмайтын дейді. Сонда бұл қазақтың керемет жүйесі ханды сайлағанда ханның малын талап алады екен. Ханда мал болмау керек. Оны хан талапай дейді. Ойын бар ғой, аса хан талапай. Ханның бүкіл малын талап алады. Тіпті ханды көтерген ақ кигізді бөліп-бөліп бөлшектеп қидалап талап алады. Сонда ханда мал болмағаннан кейін хан тек қана халықтың қамын ойлайды. Дұрыс па? Бұл керемет жүйе ғой. Өйткені ханның өзінің мал болса, өзінің капиталы болса, ол өзінің капиталын ойлап кетеді де халық айдалада қалады. Бұл қазақтың керемет жүйесі. Сондай болды. Бәрі өз халқы, өз малы болғаннан кейін дейді. Аса ақымақ болмаса халықтың қамын ойлаудан басқа жұмыс болмайтын дейді. Біздің бата бабаларымыздың бізден артық екі мінезі бар дейді. Екінші мінез дейді. Ағайын туған арасында араздық болмай тұрмайды дейді. Реніш өкпе. Бірақ ат аталып аруақ шақырылғанда бәрі бір тудың астынан табылушы еді. Бұл ой екі мінез жоғалттық дейді. Неге жоғалттық? Отаршылдықтың колонизацияның нәтижесін жоғалттық. Біздің елдіктен кетіп бара жатқанымыздың екі белгісі осы дейді. Сондықтан қазіргі кездегі біз ел болу үшін жаңағыдай екі тізгін бір шылбырды беріп өзіміз сайлаған басшыға бағыну. Сосын екінші қазақ деген кезде өкпе реніштің бәрін ұмытып бір тудың астынан табыла білуіміз керек. Супер. Омар аға, Абай көпшіл болды, иә? Осы үйде екі қонақ бөлмесі бар екен. Өзіне сондай дарынды, өнерлі адамдарды тартқан ғой. Енді Абай атамыз ол өнерпаздарды жақсы көрген, жастар мысалы Әлмағамбет, ертегіш Баймағамбет, Әлмағамбет әншілер, балуандар, саятшылар, барлық Абайдың, бүкіл тобықтың өнерлі жастары Абайдың айналасында жүретін. Өйткені Абай өнерді жақсы көрген. Екіншіден жалпы Абай ол әгі Сахараның бір сасық байы емес. Абай өзінің өмірін ғылым мен білімге арнаған және ғылым мен білімнен біліммен қоса сауықты да жақсы көрген.
жанагы ән айтып, өлең айтып, аңға шығуды жақсы көрген. Сосын мынау мен оның несін таптым. Ницше айтады ғой, өмірде дейді, қасірет онсыз да көп дейді. Әрбір дейді, ыңғайлы сәтті дейді, мына сауық көтеретін. Оны дейді, недегі рахаттанатын рахаттанып жататын керует сияқты пайдалану керек дейді. Абай соны пайдаланған. Абай білген өмірде онсыз да не көп, трагедия көп. Қамырықты күндер көп, қайғы көп. Сонда Абай қолдан думан жасап отырған. Өмірін думандатып отырған сөз бе? Тіпті естелікті айтады, Абай тіпті осылай отырған кезде дейді, малшы, жалшы, қызметкер әйелдердің бойынан, немесе еркектердің бойынан бір жақсы қасиет тауып, мәзіп күліп отыратын дейді. Өмірде іздей берсең кемшілік көп қой, қуаныштан көріп қайғы көп өмірде. Сонда Абай қуанышты өзі жасаған, иә? Өзі қолдан жасаған. Неге? Өйткені ол білген. Ницше айтады ғой, өнер бізге не үшін керек дейді? Шындықтан өліп қалмау үшін бізге өнер керек дейді. Ақиқаттан өліп қалмау үшін бізге өнер керек дейсіз бе? Енді ақиқат түсінікті ғой енді, иә? Енді сондан енді Абайдың бір кереметі, Абай кәдімгідей осы дүниенің жаңағы қызығы, аңшылықты жақсы көрген жас кезінде, одан кейін тоғызқұмалақты жақсы көрген. Мен тоғызқұмалақ тұр. Сонда әкем туралы еңбегінде айтады, тобықшының дейді, бүкіл тоғызқұмалақ ойнайтын шалдарын жинап алып дейді, бір қыз ойнайтын дейді. Сонда ең мықты деген тоғызқұмалақшылар жинап ойнайды дейді, бір қыз жатады Абайдың үйінде. Сонда бәрін жеңетін дейді. Соның кетерінде жаңағы шалдарға, енді олар бәрі бай емес қой. Жаңағы ат мінгізіп, бие жетектеп, қолынды бие жетектеп, кедей қол ашық болған. Қол ашық, мырза жомарт болған. Сосын жас кезінде де жүйрік атқа қызықты. Жүйрік ат, жаңағыдай алғыр құс соларға қызықты. Кейде мысалы бір үйір жылқы беріп, бір жүйрік аттарды алдыратын дейді. Кейде бір үйір жылқы беріп, жаңағыдай алғыр құстарды алдыратын дейді. Бірақ кішкене ғана қызықтап, біреу сұрасақ беріп жіберетін дейді. Яғни Абай сондай қол ашық, ешқашанда дүниеге байланбаған адам еді дейді. Қол ашық, есігі ашық, иә? Есігі ашық, жүрегі ашық. Жүрегі ашық, күні-түні қонақ үзілмейтін. Бірақ енді Абайдың бір жақсы, Абай кейін ғылымға, Абайдың әдеті қалай дейді, Абай таңертең тұрады дейді. Сосын дәрет алып, сыртқа шығып келгеннен кейін стақанмен шай ішеді екен, қара шай ішеді екен. Сосын бәліш сондай пісіріп қояды, соны жеп ішеді, көп ішпейді. Сосын осындай стол қойып, ішік жамылып отырып, кітапқа кіріседі дейді. Ана жерде маздап, не от жағып қояды дейді, кітап оқиды дейді, таңертең кешке. Сосын егер біреу келсе дейді жаңағыдай жұмыспен, енді Абай әрі би ғой, бір проблемасымен жұмыс келсе, кірген бойда айтады екен, айт шаруаңды. Ал қазақтың дәстүрінде бірден айтпайды ғой, бізде жатады, екі үш күн жатады, кетерінде барып сұрайды жаңағыдай, бұйым тайын қандай. Енді заман өзгеріп кетті, капитализм есігінді қағып тұр, ғылым білім меңгеру. Абайдың жаңағы бүкіл жаңағы церемонияны, бүкіл дәстүр сақтауға уақыты жоқ. Бұрынғы көшпелі қазақтың заманы өзгеріп кетті. Соны Абай кірген бойда айтты, шаруаңды айт деп айтады екен. Егер ана тығылып айтпай қалса, бұрынғы әдетіне жаңағыдай еріп қуып жүреді екен, бар кет деп ашуланып. Ал егер бірден айтса, проблема сол жерде шешіп, ал енді бара бер деп қонақ үйге жіберіп, қанша жатсаң өзің біл, қонақ үйге жібереді екенде өзі қайтадан кітабына кіріседі дейді. Міне Абайдың жаңағы уақытты не үнемдегені, уақыттың қадірін жеткені сол Абайдың. Абай атамыздың сонда ұстазы кім болды? Абайдың ұстазы, Абай өзі медреседе оқиды ғой. Негізі бұл медресені мынау татардың ұлы ғұлама ұстазы бар, Шахабуддин Маржани деген кісі ашқан бұл медресені, соның шәкірттері ашқан. Бұл Шахабуддин Маржани жәдитшілер, жаңашылдар, соны бітіреді. Сонда жүргенде өзінің ұстаздарын нақты көрсетеді. Физули, Шәмси, Сайхали, Қожа Хафиз, Саади, Науаи, Медет пир Шария Фариат дейді. Яғни мына шығыстың жеті жұлдызы бар ғой, Гете айтады ғой, шығыста жеті жұлдызы бар дейді. Науаи, Саади, Фердауси, Хафиз, соларды айтып отырып, мен егер шығыста тушам, сегізінші болар едім дейді. Сол өзін ұстаз тұтқан Абайдың ұстаздары сол Физули, Шәмси, Сайхали, Саади, Қожа Хафиз, Науаи, Фердауси дейді. Сөз міне өзінің ұстаздарын айтып отыр. Абай осылардан тәлім алған. Кейіннен осы шығысты меңгеріп алғаннан кейін батысты меңгере бастады.
батысты. Яғни Лермонтовты оқыды, Толстойды оқыды. Салт, мысалы Абай айтады, қараңыздар, интернатта оқып жүр талай қазақ баласы дейді. Интернатта оқып жүр талай қазақ баласы, жасөспірім көкірім бейне қолын саласы, балам закон білді деп қуанар атанасы, ойында жоқ бірінің шариғатқа шаласы дейді. Сонда Абай неден шошыды? Орыс жаңағы үкіметі, яғни Ресей империясы қазақтың дәстүрлі білім беру жүйесін бұзды. Балаларды шариғатқа оқытпай, бірден интернатта оқыта бастады. Ал шариғат не үшін керек? Шариғат харам мен халалды айыру үшін, обал мен сауапты айыру үшін керек, ақ пен қараны айыру үшін керек. Исмаил Гаспинский айтады ғой, патшаға жазған хатында, Исмаил Гаспинский Тәржіман газетінің редакторы атақты Қырым татары. Патша ағзам дейді, сен егер шын мәнде дейді, татар балаларына, яғни түрік балаларына жаның ашса дейді, сен оларға шариғи білім алуына кедергі келтірме дейді. Олар әлемдік цивилизацияның өнімдерін дейді, өз тілінде алсын дейді, егер шын жаның ашса дейді оларға. Өйткені шариғат ол дейді, алтын іргетас дейді. Шариғатты меңгерген адам ешқашанда адамшылықтың, ардың жібінен аттамайды дейді. Ақ пен қараны айырады, жақсылық пен жамандықты айырады дейді. Одан кейін ол алтын іргетасқа қандай білім оқытсаң да бола береді дейді. Міне сонда орыс империализмі, метрополия осыны бұзды ғой саналы түрде. Өйткені оларға ақ пен қараны айыратын, жақсылық пен жамандықты айыратын шыншыл арлы мамандар емес, оларға арсыз пайда көрсе ұлтын сатып жүретін тілмаштар мен писерлер керек болды. Сонда Абай айтады, я тілмаш, я адвокат болсам деген бәрін дой дейді. Ойында жоқ олардың Салтыков пен Толстой дейді. Олар орыстың мәдениетін меңгергенде, және орыстың ары мен ұятының символы болған Толстойды оқымайды дейді. Олар анау бас пайдасы үшін я тілмаш, я адвокат болсам деген ой дейді олардың бәріне. Олар барлығы жаңағы материалдық тұрғыдан ғана орыстың мәдениетінің дейді, тереңін емес дейді. Бетін ғана сыпырып жатыр дейді. Тез жетістікке жету үшін. Әйтеуір орыс тілін үйреніп алып, тілмаш болып, ақша тауып, сол орыстың оқуымен тағы қазақты қанасам, сол қазақты қамап, соларды соттап, солардың тіл білмейтін қазақтың арасында жүріп, ақша тауып, байысам деген ой дейді. Абай содан шошып отыр. Абайды жоқ, ондай ниет керек емес дейді. Баланы, сол балалардан дұрыс адам шықпай жатыр дейді. Неге? Өйткені бір жағынан орыс бұзып жатыр дейді, империя бұзып жатыр, өздеріне кадр дайындады ғой олар. Оларға мысалы шыншыл ақ пен қараны айыратын кадр керек жоқ, түсінесіз, оларға жаңағы солардың ыңғайына көнетін жылпос жаңа пысықай тілмаш пен адвокаттар керек болды. Шәкәрім туралы айтып бересіз бе бізге? Иә, Шәкәрім, мысалы жалпы Абайдың мектебі қалыптасты осында. Мына Шыңғыстауда, осы Жидебайдың айналасында Шыңғыстауда Абайдың мектебі қалыптасты. Абайдың мектеп деген бір ұлы мектеп. Бұл мектеп әйгілі, ең сол Абай мектебінің ең үздік шәкірті ол Шәкәрім. Абайдың мектебін бітіргендер, академиясын бітіргендер, Ақылбай, әнші композитор, Мағауия скрипкада ойнаған ақын, Абдрахманға сөз жоқ, скрипкада, мандалинде 5-6 тіл білген, Кәкітай, ертегіші Баймағанбет, Абай мектебі деген осында үлкен ұлы мектеп болды. Бұның бітіргендердің барлығы үздік 8 қырлы 1 сырлы азаматтар болып шықты. Соның ішіндегі ең үздігі Шәкәрім. Шәкәрім ол Құнанбайдың күнке деген бәйбішесінен Құдайберді туады, Құдайбердіден Шәкәрім туады. Тағы да басқа балалар бар, Шәке деген басқа балалар болған. Сол Құдайберді 37 жасында қайтыс болады, өте жас. Шәкәрім оғыды 7 жасында ма, сондайда не, жетім қалады. Сол жетім қалған Шәкәрімді Абай өзінің қарамағына алып, өзі тәрбиелейді. Сонда Шәкәрім айтады, мені адам болған Абай дейді, аша айтып отыр. Сонда Шәкәрім енді ақын ғой, ақын болып кішкене шалқақтап жаңағы кішкене бұрыс кеткен жері бар. Шәкәрім бір өлеңінде бүй дейді, 60-тан әрі бармаңдар дейді, байқамай шал болып қалмаңдар дейді. Кәрілікті жамандайды ғой. Сонда Абай бұны мені аяған жоқ дейді, өлең жазды дейді. Кәрілікті жамандап өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз деп мені аямады дейді ғой. Мен ол сөз түсінген адам үлкен соққы ғой. Сонда айтты, кәрілікті жамандап дейді, өлім тілеп дейді. Болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз деп мені аямай қылбырауды салды дейді. Сөйтіп мені жаңа қис кеткен жерінен бұрып алды дейді. Шәкәрім сонда өлең жазған, шалбақ қамандар деп. Сол енді Абайдың арманы Шәкәрімді ғылым білім жолында қажылыққа жіберу еді.
Түркияға бар, Александрияға бар, Европаға бар, Мекеге бар деп. Сонда бірінші Әбдірахман қайтыс болады. Одан кейін оның іле-шала Мағауия қайтыс болады. Сөйтіп төбенің басында отырғанда Абай айтады: "Шәкәрім" дейді, "сен де бақытсыз екенсің, мен де бақытсыз екенмін" дейді. Неге дейді? Мына байқайсыз ба? Өлім үстісіне бізді басып жатыр. Енді менің арманым орындалмайтын болды. Мен сені енді жібере алмайтын болдым. Дейді неге? Ғылым білім жолында сапарға дейді. Сонда Шәкәрім айтады Абайға дейді: "Алаңдамаңыз" дейді. "Кеудемде жаным болса, сіздің арманыңызды орындаймын" дейді. Сөйтіп 1904 жылы Абай қайтыс болады. Енді Шығыстауда негізінен 3 жыл күтеді екен өлген адамның артын. Шәкәрім күтпейді. Бір жылдан кейін сапарға шығады. Жаңа Стамбулда бір ай болады, Александрияда болады, кітапханада отырады, Мекеде болады, Мединада болады. Сөйтіп Ахат айтады: "Кітап неде? Бір поштамен сандықтар келе берді" дейді. Поштамен. Біз ойладық, кәмпит келіп жатқан шығар деп. Қуандық дейді. Сосын 3-4 жылдан кейін әкем келді дейді, ашса бәрі кітап дейді де. Сонда Абайдың армандаған, жетпеген ғылыми арманын Шәкәрім жүзеге асырған ғой. Көрдіңіз бе? Сонда Шәкәрім айтады ғой: "Мен" дейді, "жетім бала өзі кесер кіндігінде" — түріктің мақалы бар дейді. "Мен өз кіндігімді өзім кестім, маған жол табу қиын болды" дейді. "Мен анау болото бар ғой, болото жылым, соны қасықтап аршып" дейді, "әзер өзім жолым таптым" дейді. Көрдіңіз бе? Сөйтіп 40 жасында, 40 жасынан бастап араб, парсы, орыс тілдерін жетіп үйреніп дейді, шын өзімнің ғылыми жолымды таптым дейді. Сосын, яғни Абайдың жете алмаған, Абайдың армандап кеткен бүкіл ойын, яғни мынау дұрыс елге дұрыс жол нұсқау идеясын, яғни ағартушылық идеясын жеріне жеткізген ол Шәкәрім. Сіз қалай ойлайсыз, Абай мысалы кедей отбасында туса, иә? Абай болушы ма еді? Жоқ, бола алмайды. Үлкен Абай айтып отыр ғой: "Баланы оқытқанда жақсы" дейді. Бірінші дейді, құлшылық қыларлық таза түрікше оқыту керек дейді. Түрікше. Өйткені мына бізде шағатай тілі деген болған, бұл түркі дейді. Бұрын оқу қазақ, мынау бұрын алтын ордадан қалған территорияда сол шағатай тілі қалыптасты, түркі. Ол тілде Яссауи жазды, Жүсіп Баласағұн жазды. Бүкіл ғылыми әдебиет, құлшылық қыларлық әдебиет, діни әдебиет сол тілде дейді. Абай айтады, баланы бірінші дейді, құлшылық қыларлық қана таза оқыту керек дейді. Яғни бала бірінші ақ пен қараны айыратын шариғатты үйрену керек деп отыр. Одан кейін дейді, ашап ішуге мал керек дейді. Өйткені бұл жер дәрул хараб дейді. Өзі екіге бөлінеді исламда. Дәрул хараб, яғни бүлішілікке ұшыраған мемлекет. Біз бүлішілікке ұшыраған мемлекетімізде, яғни басқа бір мемлекет бізді басып алған. Сосын дәрул ислам дейді. Ислам мемлекет. Біз ислам мемлекет, дәрул хараб болдық біз. Сонда бұл жер дәрул хараб. Бұл ашап ішуге мал керек дейді. Өйткені малдың тапшылығы дейді, бүкіл жаман мінездердің пайда болуына, ашап ішуге малдың тапшылығы, ағайынның арасындағы араздықтың бәрінің себебі осы малдың жоқтығынан дейді. Одан кейін барып дейді, араб парсы керек дейді. Өйткені Абай айтып отыр ғой: "Аш адамда ақыл ар ұят болмайды" дейді. Адам бірінші қарын тойдыру керек, одан кейін барып өнер, ғылым керек бола бастайды дейді. Менің байқауымша, Абай атамыздың әйелдерінің жүгі сондай қымбат, иә? Өте қымбат, иә. Өте қымбат. Өзі де сондай бай отбасынан шыққан, әйелдері де бай текті, да. Ал Құнанбай да, Ұлжан да, анасы да. Сонда вот солай специально жасаған, иә? Абай өзі айтады: "Сұлу аттың көркі жал, сұлу аттың көркі жал" — сөз бе? Адамзаттың көркі мал дейді. Абай өзі ашық айтып отыр: "Сұлу аттың көркі жал, адамзаттың көркі мал. Өмір сүрген кісіге дәулет қызық бала бал" дейді. Дәулет деген, мысалы, байлық пен дәулеттің айырмашылығы қандай? Байлар бар, мысалы, ішпейтін, жемейтін, жаңағы байлықты, байлық, оларды қазақ сасықпай дейді. Ал дәулетті деген кім? Малын жаны үшін жұмсай білетін адам. Абай дәулетті болды. Бай болған жоқ, бірақ дәулетті болды. Ол осы Құнанбайдан қалған, Құнанбай атамыздың өте дәулетті болды, өте бай болды, содан қалған малды ол ғылым білімге жұмсады. Абай айтады сонда: "Сен" дейді, "иттікпен мал жинадың" дейді. "Иттікпен" дейді. "Иттікпен" деген арам жолмен. Жарайды дейді. Сол иттікпен жиған малыңды дейді ғылымға жұмса дейді. Өзің таппасаң да дейді, ең құрмаса балаң тапсын дейді ғылымды. "Бір қазақты көрмедім" дейді,
иттікпен тапқан малын адамша жұмсаған дейді. Бәрі иттікпен табады, иттікпен айырылады дейді. Ыза бейнеті ыза күйі бойында қалады дейді. Сонда Абай нені айтып отыр? Балаң дейді, сенің ит болып қалмасын десең дейді, балаңа ғылым үйрет дейді. Сонда Абай деді, біз дейді, ғылым сатып дейді, мал ғылымды сатып мал іздемекші емеспіз дейді. Біз керісінше мал сатып ғылым іздемекшіміз дейді. Ғылым бұл мал аяйтын жол емес дейді. Сонда қазіргі біздің осы нәрсені түсіне алмай отырғандықтан қазақ қоғамы дамымай отыр. Неге? Өйткені біз әлі күнге дейін біз ғылымды сатып мал іздеп отырмыз да. Жақсы оқы, жақсы жұмысқа тұрасың, жақсы ақша аласың. Біз ғылым арқылы мал таппақшымыз. Яғни біз ғылымның өзін сүймейміз. Біз ғылымды дүниенің бір керекті нәрсесіне керек болады деп іздейміз. Мақсатты ауыстыру керек, иә? Иә. Абай айтады, егер дейді, сен дейді, ғылымды дейді, мал табудың бір себеп ретінде қарастырсаң дейді, онда сенің көңіліңнің ғылымға деген қатынасы дейді, өгей шешенің махаббатындай болады дейді. Ғылым саған ешқашан ашылмайды дейді. Неге сен ғылымды сүйіп тұрған жоқсың? А егер сен ғылымның өзін сүйсең дейді, онда туған шешенің махаббатындай болады дейді. Ғылым да елжіреп қолыңа тезірек түседі дейді. Яғни Абай профессионализм туралы әңгіме айтып отыр. Мысалы, Илон Маск ол малды жақсы көрген жоқ қой, ол ғылымды жақсы көрді. Yeah. Сонда Абай айтады, егер сен ғылымды жақсы көрсең дейді, мал саған өзі келеді дейді. Yeah. Мал, мақтан, ғизат, құрмет саған өз аяғымен келеді дейді. Мен ойлап тұрмын да, Абай атамыз қазір заманауи өмірде тұрса, yeah. ол Тони Робинс сияқты, иә, yeah? коуч болушы еді. Иә, yeah? дәріс оқып, ұстаз болушы еді ол. Ұстаз болушы. Үлкен ұстаз. Ол ұстаз болушы еді дегенде Абай ұстаз бола білді ғой. Mm-hmm. Ол ұстаз, өз өмір бойы ұстаз ол. Абайда да ұстаздық қылған жалықпас үйретудің бал. Абай өзі туғаннан, осы есін жиғаннан, ақыл тотқаннан бері ұстаз ғой. Негізгі Абайдың негізгі еңбегі ұстаздық еңбек. Оның ақындығы, жазушылығы, билігі бір төбеде, ұстаздығы бір төбе. Абай жалпы ұстаз болудың қандай ұстаз қандай болу керек екенін көрсетіп кетті. Абайды әлі танымаған, әлі білмеген адам неге білу керек? Енді Мұхтар Шахановтың бір өлеңінде айтады ғой. Мен басшы деп танымаймын, сондықтан Абайды білмес даңғойды дейді. Сонда қарасаңыздар, қазақ деген халық бар ғой. Сол қазақ деген халықтың эталоны, оның визитный карточкасы Абай. Ол біреулер мысалы қонаққа кешігіп келіп айтады, мен қазақпын ғой десең, жоқ. Қазақ сенімен өлшенбейді, сөз бе? Қазақ Абаймен өлшенеді. Сондан высший пилотажмен. Иә, сондан Жүсіпбек Аймауытов айтады ғой. Қарапайым адамның мәдениетті болуы оңай дейді. Мәдениетті, мысалы, этика, эстетиканы үйретсең, мәдениет болып шыға келеді. Оң қолына пышақ, сол қолына шанышқы, мына жерге салфетка, салфетканың бетін сүртпе, этикетті үйретіп, мәдениетті үйретіп, yeah. мәдениетті адамның қазақ болуы қиын дейді. Бұл Абай жалпы мынау ата-бабаларымыздан қалған қазақтық деген ұғым бар ғой, қазақ деген ұғым. Бұл қазақ деген ұғым бұл мынау Эверест сияқты биік ұғым, мұхит сияқты терең сөз ұғым. Соны меңгеру үшін біз Абай арқылы меңгереміз. Қазақ қандай болу керек? Сондан көп адамдар өзінің бойындағы кемшілігін, өзінің нәпсін ит дейді. Өзінің нәпсін жеңе алмағанын қазаққа жабады. Сонда Абай айтады ғой, халықтың аты керек қой, я мақтауға, я боқтауға дейді. Сонда адам өзінен көру керек қой өзінің кемшілігін. Оны сен егер тойға кешікпесең, оған қазақтың қандай кінәсі бар? Керісінше, қазақ қандай болған? Қазақ айтқанда тұрған, сөзінде тұрған. Сонда Абай айтады ғой, сол кездегі қазақтың ұғымдарын Абай трансформацияға ұшыратады. Неге? Өйткені заман өзгеріп жатыр. Сонда Абай айтады, қазақтың дейді, жүректен аяулы жері бар ма дейді? Жүрек аяулы жері. Бірақ қазақтың дейді, жүрек туралы ұғымы қандай дейді? Қазақ жүректі жақсы білмейді дейді. Жүректің қасиеттерін білмейді дейді. Жүректі кімді айтамыз дейді? Айтқанға қараңыздар. Айтқанға көнгіш. Уағдада тұрғыш. Қылам деген қыларлық. Тұрам дегенде тұрарлық дейді, сөз бе? Уәдесіне берік адам. Адасқан көптің соңынан итше ере берме дейді. Адасқан көптің атының басын бұрып алуға жарайтын.
әділетті ақыл мойындаған нәрсені, мойындаған нәрсені қиын болса да мойындау, әділетті ақыл мойындамаған нәрсе жеңіл болса да мойындамау дейді. Міне бұл жүректі деп осын айтса керек дейді. Ал қазақтың жүректісі ешқандай мақтауға сыймайды дейді. Ол қазақтың жүректісі ешкімнен қорықпайтын адам ғана дейді. Ол қасқы жүректі деген сөз дейді. Сонда қазір бізге Абайдың айтқан жүректі адамдар керек. Айтқанға көнгіш, уәдеде тұрғыш, сосын әділетті ақыл мойындаған нәрсені мойындайтын, ауыр болса да, әділетті ақыл мойындамаған нәрсені жеңіл болса да мойындамайтын, уәдеде тұратын, сондай адамдар бізге қазір керек. Абай болу керекпіз, иә? Сонда біз ойлаймыз ғой, Абай деген есімді жай қоя салған деп. Жоқ, жай қоймаған. Оны енді әжем, кәрі әже дейді, Зере анамыз қойған дейді, немесе біреу бір деректе Ұлжан анамыз қойған дейді. Сонда Абайым, Абайым, атқа тоқым жабайын, сыртқа шығып кетті апаңды қайдан іздеп табайын деп өлеңдетіп отырып қойды дейді. Сонда Абай деген сөздің мағынасы ес, жады деген мағына береді екен. Бұны Өзбек Әлі Жәнібек ағамыз ашып берді. Ол кісі Түркістанның қоңыраты ғой. Біздің елде мындай сөз бар дейді. Бұл сөз халықтың абайында жоқ деген сөз бар дейді. Яғни халықтың есінде жоқ. Сонда Абай деген сөз ес, жады. Сонда кім қойса да, Зере анамыз қойса да, Ұлжан анамыз қойса да, халықтың есі болсын, халықтың жады болсын деп қойған ғой. Сондан халық есін жинау үшін Абайды оқу керек. Қазақ айтады, ес жинап етегімізді жаптық дейді. Біздің етегіміз ашық тұр қазір. Етек деген не? Ол ұлттық қауіпсіздік. Біздің жаңа етегіміз ашық тұр. Өз малымызды әлі өзіміздікі дей алмай отырмыз. Қыздарымыз шетелге тұрмысқа шығып жатыр. Қыздарымыз шетелде қалып қойып жатыр. Ұлдарымыз оқыған, тоқыған, бүкіл мемлекеттің қаржысын оқыған балаларымыз шетелге кетіп қалып жатыр. Етегіміз ашық тұр біздің. Сөз бе? Шетелдік капиталдар қазақтың қазба байлықтарын тонап жатыр. Аяусыз. Қазаққа 10% ба, 15% сет, қалғаны шетелге кетіп жатыр. Арзан, өте арзан кетіп жатыр. Халық тек қана қазақ миын жұмсаудың орнына мұнай мен газ сатып күн көріп отыр. Неге? Осының бәрі есін жимағандықтан. Сонда Абай айтады, бақпен асқан патшадан дейді, миымен асқан қара артық дейді. Сақалын сатқан кәріден, ембең сатқан бала артық дейді. Яғни қазір технологияның заманы, миымен асатын заман келді қазір. Сондан Абайды оқысақ, біз Абай деген ес қой, есіміз кіреді біздің. Сонда етегіміз жабылады. Омар аға, көп рахмет сізге. Осы жерге Жидебайға келіп, Абайдың үйін көріп, мен өзім рахаттанып отырмын. Рахмет сұхбатқа. Сізге де рахмет, көп рахмет.